Армағайын эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының ақпараттар топтамасы студияда Мирамгүл Салқымбаева. Бүгінгі хабарымыздан көретіндеріңіз. Дубовка елді мекенінің халқы ауыл жанынан кеніштің салынуына қарсы шықты. Наразы топ сусыз әрі мал жайылатын орынсыз қаламыз ба деп қорқып отыр. Республикалық жеке сот орындаушылар палатасындағы жағдай ушығып тұр. Қарағандыдағы 30%-дан астам үй жылу маусымына дайын емес. Дубовка елді мекенінің халқы ауыл жанынан кеніштің салынуына наразы. Ашуға мінген халық жалғыз мал жайылымымен судан айырламыз ба деп қауіптеніп отыр. Үйлерінен 500 метр жердегі құрылысқа жаппай қарсы шыққан халық рұқсат ету құжаттарына қолдарын қашан қойып қойғандарын білмей отыр. Көмір кенішінің салынуына қарсы халық ешқандай құжатқа қол қоймағандарын айтады. Бірақ көбінің аты жөні мен қолдары құрылыстың жүргізілуіне рұқсат ететін қағаздарда ғана емес, қоғамдық тыңдалымдардың хаттамаларында да тұр. Наразы жұрттың түсінбейтіні де сол. Жоқ, бірінші рет көріп, естіп отырдық, салынып атқанда ғана көрдік, білдік. Онда біз ондай не бұрынғы уақытта шахта ашамыз, сөйтеміз, бүйтеміз дегенде елге сұрап, сот жасап, елмен ақылдасатын, мына жақтан шахта ашамыз деген алдыңғы жылдарда екі рет сот болды, сосын барып біз өзіміздің условиямыз қойды. Я против этого карьера, потому что вода с Дубовки уйдет, рядом у нас кладбище, оно все уйдет под землю, мы против. Дауға түскен кеніш ауылдан 550 метр жерде құрылмақ, оның тереңдігі 93 метр болады деп күтілуде. Жауапты компания өкілдері тиісті құжаттардың құрылысты 2015 жылы жоспарлап, бірақ бастамай кеткен өзге кәсіпкерлердің бергенін айтып отыр. Дегенмен сол кезде санитарлық нормалардың өзгергенін мойындамады. Жаңа ережеге сай кеніш 1000 метр жерден жақын болмауы керек. Қолдары қойылған арызбен тұрғындар жауапты мекемелердің көбінде болған, бірақ ол әрекеттерінен түк шықпады. Санэпидемиолог мамандарының жоспардан тыс тексерісіне прокуратура түрткі болу керек екен. Дегенмен құзырлы орган мен жергілікті әкімдік өкілдері экология департаментінің қадағалауынан кейін әрекет етеміз деп қалды. Комиссия шешімімен кеніштің қауіптілігі екінші деңгейлі екені анықталды. Барлық жобалар, құжаттар көрсетілді. Біз өзіміз қабылдап алдық. Сондықтан халықтың уайымдайтындай қауіп жоқ. Дегенмен компания өкілдері құрылысты қалай болғанда да тоқтатпаймыз деп отыр. Өйткені кеніштің мал жайылатын жерде орналасқан үшін үкіметке де ақша төлеп қойған екен. Мирамгүл Салқымбаева, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Республикалық жеке сот орындаушылар палатасындағы жағдай реттелмей отыр. Аталмыш ұйымға Құлахмет Бекетов заңсыз төраға болып отыр деген палата мүшелері аймақтарды аралап баспасөз маслихатын ұйымдастыруда. Себебі Қарағанды облысында да бұл жағдай қайталанған көрінеді. Яғни өңірлік палатаның басшысы жұмыс істегеніне қарамастан жаңа төраға тағайындалған. Жұмыстары ілгері баспай тұрған жеке сот орындаушылары әділет министрлігінен палатаға одан әрі ықпал етуден бас тартуды сұрайды. Бүгінде республикалық жеке сот орындаушылар палатасының қос төрағасы бар. Біріншісі ұйым мүшелері арнайы президиумда сайлаған Ирак Елекеев болса, екіншісі заңсыз төраға болып отыр деген Құлахмет Бекетов. Палата мүшелері әділет министрлігі заңды өрескел бұзып, ешкімге айтпай жаңа сайлау өткізген дейді. Ал негізінде заң бойынша 3 президиум әділет департаментінен 16 президиум мүшелері әр облыстан келіп қатысу керек екен. Біз 11-ші шілде күні өзіміздің президиум жиналысымыз өткізгеннен кейін, Ирак Касым Шелекеевті сайлағаннан кейін, 4 күннен кейін артынша Бекетов Құлахмет Бақытжанович сайлап алды. Заңсыз деп есептейміз, өйткені біз қатысқан жоқпыз, қорым болған жоқ.
Ал мынау палата мүшелерінің қатысынусыз төраға болып сайланған Құлахмет Бекетовтың алғашқы жұмыс күнінен көрініз. Дауыс бермегендерді кабинеттен күштеп қуыда. Мұндай жағда еліміздің бірнеше облысында қайталанған көрінеді. Ендігі жеке сот орындаушылары әділет министрінен палатаға одан әрі ықпал етуден бас тарту және Бекетовты республикалық палатасының басшылығынан кері қайтарып алуды сұрайды. Республика бойынша сот орындаушыларының атынан жаңағы жұмыстан шығып кеткен палата мүшелерінен бәріміз сұрайтынымыз министрді бұл жерде бұл жағдайда көмектессе не деп именно Бекетов Құлахмет Бақытжанышты қайтан өзінің жұмыстан шақырту өзіне. Жеке сот орындаушылар аймақтарды аралап баспасөз мәслихатын ұйымдастыруда. Өз құқықтарын қорғай алмай отырған заңгерлер үкімет басшысы мен жоғары сотқа хат жазған. Қазіргі таңда сот процесі жүріп жатқан көрінеді. Әділдік кімнің пайдасына шешілетіні уақыт еншісінде. Әжірқын Сейсен, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыдағы 30%-дан астам үй жылу маусымына дайын емес. Бүгін жауынгер интернационалист көшесіндегі тұрғын үй орталықтандырылған жылумен қамту желісінен ажыратылды. Тұрғындар үйлерінің жылу құбырын даярлауға қаржы бермеген екен. Бұл жайында Теплотранзит Қарағанды мекемесі хабарлады. Қазіргі таңда қаламызда көп қабатты 9 үй жылумен қамту желісінен ажыратылған. Мұндай әлі 70 үй бар. Себебі тұрғындар келісімге сай маусымдық дайындық үшін құбырлар тазалауға, қысым мен тексеруге, жөндеуге қаражат жинамаған. Енді жауынгер интернационалист көшесіндегі екі үйдің тұрғындары тиісті қаржын жинап бергенше бұл үйдің жылу құбыры орталықтандырылған желіге қосылмайды. Да, заранее предупреждали неоднократно. Алдын ала бірнеше рет хабарладық, екі рет ескерту жібердік. Маусымның 15-сіне дейін бұл үйдің жылу құбыры алдағы маусымға дайын болу керектін. Тұрғындар міндетті талаптарды ескермегендіктен біз шара қолдануға мәжбүр болып отырмыз. Жауынгер интернационалист көшесінде екінші үйдің пәтер иелері кооперативі де жоқ. Екі қабатты үйдің тұрғындарының көпшілігі мүгедектер мен зейнеткерлер. Оның бірі Төкіш Бүркітбай бұл үйде 1965 жылдан бері тұрып келеді. Айтуынша тұрғындардан тиісті қаржы жиналып жатыр. Написали, вот здесь мы видели. Біз жаздықта есікке тізім іліп те қойдық. Үстінде тұратын Максим деген жігіт ақша жинап жатыр. Біз өзіміз төлейміз, өзгелер үшін зардап шегеміз. Мұнда тұратын көпшілік қарт адамдар. Олардың жүгіріп жүретін шамасы жоқ. Әкімдік бір шара қолданса деймін. Осынау үйдің есігінде жылу маусымына дайындық жұмыстарын жүргізілетін жайында хабарламада ілініп тұр. Тұрғындар бұған дейін қаржы жинауды ескермеген. Егер де үй иелері тиісті қаражат дер кезінде жинаса, қыста жылусыз қалмайды. Сондай ақ Теплотранзит өкілдері әлі де жылу маусымына дайындық жұмыстарын жүргізбеген қарағандылықтардан бұл жұмысты тездетуді сұрайды. Жаңабек Нар, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Аймағымыздағы жылу энергия орталықтары 2017-2018 жылғы жылудың төлемін есептегенде қызмет ақысын жоғары бағалап жіберген. Атап айтқанда тұрғындардың 2,5 миллиард теңгеден астам қаржыны артық өндіріп алған. Жылу электр орталықтары ауа райының құбылуына орай жылу желісіндегі температураны да реттеп отырады. Сонда жылуға бөлінетін энергияны дұрыс есептемеген. Келеңсіздікті облыстық табиғи монополияларды реттеу және бәсекелестікті қорғау департаменті анықтады. Енді антимонополия Қазақстан заңының 7-ші бап 6-ші тармағы бойынша аталмыш мекемелерге тұрғындармен қайта есептесуге шешім шығарды. Бұл жағдай Қарағанды, Жезқазған, Балқаш, Теміртау, Сәтпаев қалаларына тиесілі. Енді жылу орталықтары келесі жылы халыққа жылу таратқанда тұрғындардың артық төлеген шығындарын шегермек. Бүгінде Жезқазғаннан басқа қаладағы жылу орталықтары антимонополияның шешіміне келіскенін мәлімдеген. Ал Жезқазған қалалық жылу мекемесі алдағы уақытта есептесіп келісімге келмек. Бүгінгі таңда Жезқазғаннан басқа Қарағанды, Теміртау, Балқаш, Сатпаев бізге хабарларын берді, қайтарамыз деп. Жезқазғаннан пока хабар жоқ. Оны тосып отыр. Ойлаймыз, болашақта біз оған өзіміздің шешімімізді жіберсек. Туған жер бағдарламасы аясында Қарқаралы ауданы Қоянды ауылында балалар үйі ашылды.
Онда атанасыз қалған бүлдіршіндер отбасының тәрбиесінде болады. Тәрбиені тал бесіктен бастағысы келген кәсіпкер Нұрлан Қалтаев Қоянды ауылындағы ескүйді өз қаржысына жөндетіп балалар үйіне қолданысқа берген. Ежелгі тарихи мекен Қоян жәрмеңкесі өткен жерде жаңадан отбасылық балалар үйі ашылды. Абадан спорттық клубының жетекшісі Нұрлан Қалтаевтың демеушілігімен ескі үйдің орнына сән салтанаты келіскен ғимарат 2016 жылы тұрғызылған. Биыл құжаттар рәсімделді. Бұған дейін ауылға мешіт, шағын футбол алаңқайын салып берген азамат туған жерінің көркеюіне барынша тырысып келеді. Алдағы уақытта тағы да бір ескі үйді жөндеп ауылдастарына сыйламақ. Ауылымыздың өшпесін, ауылымыздың мектебі жабылмасын деген оймен балалар үйін салып, міне бүгінгі күні балалар жеткізіп, ашылу рәсімін жасап атырмыз. Үкімет тарапынан өте көп көмегі, қаржылай көмек бар, санаторный лечение бар жылына бір рет, медицинский страхование тегін. Біздің тарапымыздан қазір біз шефство аламыз, орысша айтқан кезде мал беріп атырмыз, ертең олар өз малдарын өсіріп, экономикасын өздері санап, соған үйренсе, онда біздің елдің дайын азамат болып шығады деген ойдамыз. Жаңа ғимаратқа қоныстанған Аян мен Әлияның 4 баласы бар. Оған қоса Қарағандыдағы балалар үйінен тағы да 4 баланы асырап алып, өз тектерін берген. Ата-анасыз қалып көкірегіне жас тоңған балдырғандарды бауырына басу екінің бірінен табыла бермейтін асыл қасиет. Аянның айтуынша, балаға жас кезінен қажет деңгейде білім өнеге бермесе, болашағы бұлыңғыр болады. Сондықтан да жетім балаларды өз қамқорлықтарына алған. Осы балаларды үлкен азамат қып тәрбиелеу біздің міндет. Енді әрине бұл аса үлкен жауапкершілік. Осыларды ел қатарына қосып, әр қайсының өзін орнын таптырып, жаңағы Абай атамыз айтқандай кетігін таптап арқалан дейді ғой, соғысып әр қайсының өзін қанаттандырып, осы ұядан ұшырып, әр қарай осындай еліміздің елеулі, халқымызды қалаулы азаматтары болуға тілектеспін. Соларды сондай азамат қып өсіруге өзім міндетті алып отырмын. Сол міндетімді абыроймен атқарамын деп ойлаймын. Кәсіпкер Нұрлан Қалтаев пен үлгілі отбасы Аян мен Әселдің бастамасына ауыл халқы да атсалысқан. Іздегенге сұраған дегендей балалар үйінің қолданысқа берілуін билік өкілдері де қолдады. Облыс әкімі тікелей тапсырма беріп, аудан ауыл әкімдіктері де екі шараға жабыла көмектесті. Аудан әкімі Халел Мақсұтов аймақ басшысының жергілікті биліктің және халықтың атынан жақсы дүниенің жалғасуына ұйытқы болып жүрген Нұрлан Қалтаевтың ата-анасына рахмет айтып, алғыс хат табыстады. Сіздердің аттарыңыздан Нұрланның әкешесіне мынау алғыс хатты тапсыруға рұқсат етіңіздер. Бұл асқан тасқаннан емес, бұл азаматтың өзінің иман жүректілігін, ауылының болашағын ойлап, осы жетім балаларды жетімдіретпей, әкешесін тауып беріп, қоғамға үлкен бір сауапты іс жасауда. Енді балалар үйінен келген 4 балдырғанда Исабаевтың балаларымен бірге ауылдағы орта мектепке барады. Осылайша оқушылар қатары көбейіп, ауыл мектебінің де еңсесі көтерілмек. Жаңабек Нар, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысында ересектер арасында суицид деңгейі өте жоғары. Өз-өзіне қол жұмсауға тырысқан адаммен қалай тілдесу керек? Оны тоқтатудың қандай жолдары бар? Дәл осы сұрақтар Қарағанды облысының денсаулық сақтау басқармасы ұйымдастырған семинарда талқыланды. Атап өту керек, бұл жиынға арнайы Ресейден мамандар шақыртылды. Ақ халаттылардың сөзінше, соңғы 5 жылда Қарағанды облысында суицид деңгейі төмендеп келеді. Сондай-ақ дәрігерлер суицидті көбіне 18 жас пен 40 жас аралығындағы адамдар жасайтындығын тілге тиек етті. Осы семинарға арнайы Ресей мемлекетінен келген маман қайғылы оқиғалардың алдын алу жолдары туралы қатысушыларға түсіндіріп өтті. Сонымен қатар өз өмірімен қоштаспақ болған жанмен қалай тілдесу керектігін үйретті. Облыстық психоневрологиялық диспансердің қызметкерлері мұндай семинарлардың берері көп дейді. Первые моменты. Бүгін міне жақсы бір оқу семинары өтіп жатыр. Менің ойымша, бұл оқу семинарының берері көп. Себебі бұл жерде біз білмегенімізді үйренеміз. Ресейден келген маман бізге өз-өзіне қол жұмсауға ниеттенген адаммен қалай тілдесу керектігін және бұл жағдай орын алғанда қандай шара қолдану керек екенін бәрін бізге үйретті. Осындай жиындар жиі өткізіліп тұрған дұрыс деп санаймын.
Бұл семинарға дәрігерлермен қатар полиция қызметкерлері және де төтенше жағдайлар департаментінің мамандары қатысты. Ұйымдастырушылар айтуынша, бұл жиын әртүрлі сала мамандары үшін пайдалы болмақ. Өздеріңіз білесіздер, суицид деген жалпы Қазақстан бойынша проблемалық сұрақ. Сол себепті де осы шараны суицидтің алдын алу мақсатында ұйымдастырып отырмыз. Арнайы семинарды жүргізісінде ресейлік маманды шақырттық. Ол кісі өз білген түйгенін қатысушыларға үйретеді. Мен ойлаймын, бұл оқу семинары қатысушылар үшін өте пайдалы болады деп. Екі күнге созылған семинарға 300-ге тарта маман қатысты. Айтып өту керек, бұл жиында облыстық денсаулық сақтау басқармасы ТВКЗ 4 жауапкершілігі шектеулі серіктестігімен бірігіп ұйымдастырды. Сондай-ақ іс-шара Қазақстан Республикасының психикалық денсаулық қызметін дамытудың жол картасын жүзеге асыру шеңберінде өткізілді. Айдар Дәуренұлы, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шахарымызда Балапан Абеновты еске алуға арналған шағын футболдан ашық біріншілік ұйымдастырылды. Аталмыш турнирде облыс командалары өзара бақ сынасады. Жарысқа жасөспірімдерден құралған 17 команда қатысты. Біріншіліктің ашылу салтанатына Қарағанды облысы әкімінің орынбасары Жандос Әбішев қатысты. Бұл турнир аймағымызда алғаш рет өткізіліп отыр. Жарысты өткізудегі мақсат білікті заңгер Балапан Зипатоллаұлын еске алу және жастардың футболға деген қызығушылығын арттыру болып табылады. Турнир барысында аймағымыздың қала мен аудандар және Маңғыстау облысынан келген командалар да бақ сынасады. Төрт күнге созылатын турнирді үш орынға дейін жүлде тағайындалып, ынталандыру сыйлықтары да қарастырылған. Турнир жайында бізге өзіміз спорт басшылығына ескерту айтылды. Сол сүйіпті балдарын бәрін жинап, осы жарысқа қарай, өзіміз асыға келдік. Кез келген спортта барынша биік тұғырдан көрінгіміз келеді. Болашақта қараймыз. Алдағы уақытта шағын футболдан турнирді жылда өткізу және республикалық деңгейге көтеру жоспарлануда. Балапан Зипатоллаұлы қаламыздағы нөмір 2-ші мектеп-интернатта оқыған. Сондай-ақ спортқа өте жақын болған. Өсіп келе жатқан жас буын ағаларының жасап кеткен еңбегін еш ұмытпай, мәдениет пен спортқа өз үлестерін қоссын деген ниетпен ұйымдастырылып отыр, дейді бас төреші. Ертеде болса қайтыс болып кеткен соғысыны жас ұрпаққа тәрбиелеу үшін соғысын насихаттап, заң жолында үлкен облысымызға, республикамызға үлкен істеген еңбектерін атқарып, жас ұрпаққа тәрбие болсын деп, спорт саласы бойынша осылай насихаттап жатыр. Жарыс ұйымдастыруда Қарағанды облыстық футбол мектебімен бірге облыс әкімшілігі мен спорт басқармасы мұрындық болып отыр. Турнир 4 күнге созылады. Сайыстың жалпы сыйақысы 3 миллион теңгені құрайды. Бірінші орынға 100 мың, екінші 70, үшінші 50 мыңға дейін ақшалай жүлде тағайындалған. Сонымен қатар дипломдар, медальдармен қатар бағалы сыйлықтар табысталады. Ажырқы Сесен, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалыңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздесейік.